Енді ифадаларыны саддаластырышын көріп шықамыз. Ифадаларын саддаластырыш үшін біз күйдегі ікіте орын түшіміз мүмкін. Біріншісі, бейгеләш ярдамыда. Масалан, бұл ерді ілдізастыда А. Ілдізастыда А ва бәлзақат нәшетті. Ерді А да. Бейгеләш ярдамыда. Ілдізастыда А-ны X білен бейгеләйміз. Бұл қалда квадратты көтер әдіген болсақ. А, X квадрат болады. Ілдізастыда Б-ны Y білен бейгеләйміз. Бұл қалда квадратты көтерсек. Б Y квадрат кетен болады. Енді ілдізастыда А, Б кейін. А, x квадрат кетейін, б, y квадрат кетейін. X квадрат, y квадрат. Кейін, x, y болады. Яке болмаса, оны өзіні ғанам деп сабашымыз қалым мүмкін. Оның ілдізастыда А. Көпайтыр ілдізастыда Б. Кейін, x көпайтыр y. Енді, ілдізастыда А-ларының орныге x квадрат язып шықамыз. А-ның орныге, ілдізастыда А-ның орныге x, А-ның орныге x квадрат. Ілдізастыда B-ның орныге y, B-ларының орныге y квадрат. Ілдізастыда A-B-ның орныге x, y язып шықамыз. Нәтижеде біз күйдегі ше ифаданы қосыр қыламыз. Төрт x квадрат 2x минус y. Біз бөлуіні көпайтыруға айлантырамыз. Бұның үшін бірінші кәсірге екінші кәсірінің тескерісіні көпайтырамыз. 12 x квадрат көпайтыру x. 4 x квадрат минус y квадрат. Бүкі бай y квадрат кетенеді көпайтыру. 6 x квадрат плюс 3 x, y 2 x квадрат. Нәтижеде біз ілдіз қатнашмаған ифаданы қосып қолдық. Енді бұл алгебраи ифадаларын қандай саддаластырған болсақ, бұл ифаданы қан ана шындай жолмен саддаластырамыз. Бұның үшін біз кәсірлерінің сұрақ пен махраждарын көпайтушыларға ажыратамыз. Төрт x квадрат 2x минус y. Бірінші кәсірінің екінші кәсірінің сұраты 2x минус y 2x плюс y. Махраж 12 x дәрежесі 3. Бұл кәсірінің махражыда біз 3x-ны қапсын ташқарды шығарамыз. 2x қошын y болады. Сұратыны өзіне азамыз. Енді кәсірлерін қысқартырамыз. 4 12 білен қысқарады. Берді 3 қолады. 2x минус y 2x минус y білен қысқарады. X дәрежесі 2. Елді қысқарып, елді бітті x болады. 2x қошу y. 2x қошу y бұл қысқарады. Елді x квадрат. Елді бітті x бар. Елді еңі бітті x бар. Елді x квадрат. Бұл 2x бұл қысқарып кетарды. Елді қалған ифаданы өзіміз. Суратта 2 қалды. Махражда 3 көпайтыру 3. Шындай қырып, берілген ифода 2 тақсын 9-ге тең екен. Икінші қыр елі, бевасыда біз бұл ифоданы саддаластырышымыз мүмкін. Бейгеләш ярдамысыз. Кейін. Бұл кәсірінің өзіне өзіңіз.
Bolonu köpet rüyayla hatırlamız. İkinci kasarın tezgahsı köpet rüyamız. 4a minus b'nı kubite geçen köpet rüyayla hatırlatışı mümkün. Bunu 2 izosu da a'nın kvadratı minus izosu da b'nın kvadratı diye oluşumuz mümkün. Bu ham teng. Uzun avatıda 2 izosu da a minus izosu da b. 2 izosu da a plus izosu da b. Şuna kadar 4 a minus b maramda kapatıcılar yazdı. Hazırlarken. Demek biz kasarın tezgahsıyı elde ettiğimiz. Kasarın suratı da bana şu ifade bulardı. Demek 2 izosu da a minus izosu da b. Plus izosu da b. Махрозда 12а изосу да а. Капайтару сурата озын язамыз. 2а. Махрозда 6 ва 3-тан 3-ны чыгарышыбыз мүмкүн. Ярда а изосу да а. Изосу да аны сапсы ташкарга чыгарабыз. Bir de 6'nın oranında 2 kaladı. A'nın oranında izosu da A. Plus 3 izosu da A çıkıp yedi taşlara gel. İzosu da A kaldı. Yeni kasırlarını çıkartıramız. Yani 4 ile 12 kısarı oranında 3 kaladı. 2 izosu da A minus izosu da B. Bunlar çıkartıramız. Bu ifade, bana bu ifade bulan kısmanadı. A, A bulan kısmanadı. Yani izosu da A, köpaytırı izosu da A. A getim. Bu, bana bu A bulan kısmanadı. Yani kalbi ifadelerini yazalımız. Suratta 2 kaldı. Махрозда 3, көпайтыру 3, 9 қалды. Яғни шу санға келдік. Демек 2 таксы 9-ге тең екен. Бұл екінші қалы жолдан.